Телефон, ремен. Айры қойыңызшы. Қойсаңшы, қойсаңшы. Аварийка. Ремен жоқ. 217 бүгін 30 қазан 2022 жыл. Сауран аудандық әкімшілік қызметкерлері хаттама толтыратын боламыз. Ассалаумағалейкум. Атым полицияға лейтенант Мақатай. Мақатай? Қызметтік куәлік. Қызметтік куәлік көрсетіңіз. Сіздерге не көмек керек болады? Хаттама толтырамыз бірінші. Проверяющий болмайсыз ғой, сіз сәл қоя тұрыңыз. Не көмек бізге? Сіз қызметтік куәлікті көрсетіңізші, болды. Қызметтік куәлік көрсетсеңізші. Мен даусым сондай. Даусыңыз сондай. Болмайды. Болды, көрсетіңіз. Қызметтік куәлігіңізді көрсетіңізші. Кім боласыздар сіздер? Не болған? Қазақстан азаматы. Бұзушылық бойынша хаттама жазу керек. Заң аясында қызметтік куәлігіңіз. Жүз кез онда ол күтудің керегі жоқ. Заң аясында бұл нарушениесі болса, сіздер негізі міндетті емессіздер. Барсаңыздар, любой келіп хаттама толтырып береді. Ол 102 кез онда бұның да уақытын алып. Жоқ, көрдіңіз, сіз ол міндет. Не, сіздердің звондаудың да керек емес. Анықтадыңыздар ма, бізге болмаса любой жерге барсаңыздар келеді. Бұның да уақытына біз любой уақытта бұны өзіміз тауып хаттама толтырып береміз. Анықталған болса. Оны департаментке жіберсек те не қылады? Жоқ, мақұл, департамент жіберсеңіздер, бәрі территориально біз келеміз. Сен тұра тұр. Сосын мен түсіндіріп жатырмын сіздерге. Хорошо. Біз білетін шығармыз. Нені білетін болсаңыздар, негізі шақыру күтудің де керегі жоқ деймін сіздерге. Полиция, неге бейне түсе алмайсың туысқан? Мақұл, түсірмей ақ қояйық, мақұл, түсірмей ақ қояйық. Бұл қызмет көріп. Мақатай Дәулетәлі Сабырұлы. Уақытын сен айтпай ақ көрсетемін. 24 жылға дейін. 24, Вот көрсетсей. Көрсетсеңші. Кел ана жүр. Айтып берсеңіз, енді айта беріңіз. А, енді айт. Көрсетейік. Так, әкімшілік автокөлігіне. Сізде жаңа құқық бұзушылығыңыз бар сіздің де? Жоқ, оны айттым ғой, көрсететін болсаңыздар, апарыңыздар да, бүйтіп уақыт алып, мүмкін жаңа жолдаңыздар, ішке апарыңыздар, көрсетеді, керек болса мен шақырып алады. Хорошо? Болды. Мына автокөлік. Жоқ, жоқ, анау алдағы. Артқа жүру барысында авариялық жарық жақпаған. Көрдіңіз ғой. Телефон, телефон көрдіңіз ғой, иә? Ремен. Қауіпсіздік белдігі, үш бірдей хаттама. Баптарын айтып жіберсей? Жоқ, маған үйретпеңіздер. Өтініш. Сіздер анықтадыңыздар, алған мен хаттама түсіп беремін. Келіспейтін болса, водитель өз жауап береді. Болды, болды. Хорошо, сіздер сырттан қарап, мен еш уақытта планшетімді ешкім көрсетпей. Хорошо, болды. Көп сөйлейді екенсіз. Көп сөйлейді. Өтініш. Сен анықтап тұра бер, мен водительге сіздер шақырыңдар, мен өзім ары қарай. Жоқ, водитель бұл емес, ана жігіт. Мен келіп тұрған осы водитель. Жаңа. Қай автокөлік? Шкода. 800. 880. А. Макс. Өзім таныстырдым, жеке куәлігіңізбен көрсеңіз. Бұл кісілердің нарушениеңіз анықталған. Иә. Сол бойынша сізге әкімшілік хаттама тұрды. Келіспеушілік болса өзіңіз айтасыз. 74-ші әкімшілік кодексте құқық бұзушы өзінің айыбымен келіспеймін десе де, шағымданамын десе де, сіз толық құқылысыз. Бейне жазбаға көр, ол бейне жазбада жеткіліксіз мен десеңіз де, оны өзіңіздің құқығыңыз. Жоқ, мойындаймын. Жеке куәлігіңіз болса, бәрі ақ тұра беріңіз. Любой егер сол келіп жолдап жатса, біз анықталған неменен толтыра аламыз. Жол парағыңыз берсін. Білмейміз, мен сізге айтып жатырмын. Сіздер айтып жатсыздар ғой. Біз білмедік. Білмесеңіздер, мен де сұрап жатырмын, сіздер ақыры аварияға жақпады деп айтып тұрғаннан кейін, оған енді білсеңіздер, не хаттама толтырып сіздерден сұрап жатырмын. Құзыретімізді жаппай өзіңіз. Енді сіз толтыр деп айтып жатсыз ғой маған. Құзыретін жаппаса. Заңды болса толтырыңыз, заңсыз болса толтырмайыңыз. Вот именно сол, так үндемей, сіз видеоңызды көрсетіңіз маған, болды. Ұялы телефон қолданып автокөлік басқарған екінші хаттама. Сіздің сөзіңіз жазылады да. Келіспесеңіз келіспеймін деп. Хаттамасы 7657 теңгенің 50% екеуі. Мынау 50% ма? Мынау 50%. 7657 теңге. Екі әкімшілік хаттамасы. Үшіншісі. Неге үшіншісі? Авариялық жарық шам жаққан. Сол қандай ол? Енді сіз Толтырасыз ба, толтырмайсыз ба? Жоқ, толтырмайсыз. Оған толтырмайсыз ба? Толтырмайсыз. Толтырмайсыз ба? Екеуін анықтадым, жазып беріп жатырмын. Жоқ. Толтыруын. Сізге көрсетіп тұрмын ғой, келсеңізші. Көрсетіп тұрсаңыз, мен екенін айтып жазып жатырмын. Келіңіз. Мына полиция қызметкері үшінші хаттаманы толтырмай кетті. Білмейсіз ғой демеге авариялық жарық шамға не толтыратын не? Сұрашы. Инспектор, мен сізге дәлелдеме көрсеттім ғой видеода. Жоқ, артымнан жүре бермеңіздер өтініш. Авариялық Тағы да жарық айтып шамға жатырмын. жақпайсыз ба? Артымнан келіп мен керек жасаймын. Авариялық Жоқ, жарық сіз- шамға жақпайсыз Айттым, ба? мен екеуін жазып бердім. Дальше мен жазбады дегендерді көріңіздер. Басқа жоқ. Авариялық жарық шам Жоқ, айтып жатырмын ғой. Именно мен жазғаным жоқ. Жазбайсыз ба? Жазғаным жоқ, Мен болды сізге ма? көрсеттім ғой. Көрсеттіңіз, мен екеуін жазып бердім. Неге Болды ма? жазбадыңыз? Жазбасам Сыбайластық айтып. па? Сыбайластық па? Иә. Айтып жатырмын ғой. Барыңыз да, бізде бар ғой бізге. Жоқ, неге Бағалайтын, жазбадыңыз сіз? біздің Жоқ, сіз заңдылық неге қарайтын. жазбадыңыз? Мен қолым дейді. Жазбадым Жоқ, мен. хаттама Тағы да неге айтып жазбадыңыз? жазбадым. Не үшін? Жазбадым. Неге Болды ма? жазбадыңыз? Мен сізге Болды ма? көрсеттім ғой дәлелдеме. Көрсеттіңіз, мен екеуін жазып бердім. Болды ма? Неге үшіншісін жазбадыңыз? Үшіншісін жазбаймын. Болды ма? Неге жазбайсыз? Жазбаймын. Неге Болды. жазбайсыз? Не нарушение? Сіз айтып жатсыз ғой мақұл. Ал қандай нарушение? Авариялық жарық бірде бірімен жазасыз. 602-нің Артқа бірде бірі. қозғалу барысында авариялық жарық шам жақпаған. 602-нің бірде біріне қай тармағында айтыңызшы өзіңіз. 602-нің бірде бірі. Қандай? 602-ші бап. Жоқ, мен сізге айтып жатырмын. Міне өзіңіз Мен сізге айтып жатсыз көрсетейін ғой. ба? Көрсетші. Көрсететін жоқ ондай. Келіңіз. 602-нің бірде бірі. Келіңіз, ұялып Дегенде. қалмайсыз ба? Қазір. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексі, иә? Ол 602-нің бірде бірі, яғни түнгі уақытта да жарық шам жақпаған керек. Келіңіз, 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 инспектор, міне қараңызшы. Оқ танысаңшы. Жоқ, Келіңізші, өтініш. өтініш. Сіз мен маған көшпей ақ қойсаңыз, Келіңізші, міне. сол керек жерге Міне апара беріңіздер. қараңызшы, Жоқ, міне. Болды. 602-ші бап, бірінші Болды. бөлік. Құралдардың жүруіне, яғни тәулікті қараңғы мезгілде немесе анық көрінбейтін жағдайларда сыртқы жарық түсіру аспаптарын пайдалану, авариялық сигнал беру мен авариялық тоқтау белгісін қолдану қағидаларын бұзу делінген. Инспектор, сіз Болды. дұрыс демей отырсыз. Үстіңізден шағымданамыз. Көрінбейтін уақыт деді ол, сіздер түсірген кезде. Көрінбейтін уақыт деді. Код міндетті түрде үстіңізден Сіз айтып шағымданатын жатырмын ғой, боламыз. Көрінбейтін уақыт деді. Көрінеді, инспектор. Көрініп тұр ғой өзім. Сіз демек білмейсіз. Жоқ, мен сізге айтып жатырмын ғой, көрінетін уақыт болып тұр. 602-нің бірде бірі қараңғы уақытта жазылады да ол. Болды. Сізде шатаспасам. Шағымданатын боламыз, инспектор.